Ассалаумағалейкум достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін осындай әдемі шашбауды қалай жасаймыз, соны көрсететін боламын. Менімен бірге жасап үйреніп алыңыздар. Жіпті ұзын етіп сабақтап аласыздар. Енді 10 мм жемчугпен 4 мм хрустальды кезек-кезек жіпке өткізіп шығамыз. Бізге 6 штук жемчуг және де 6 хрусталь керек болады. Бір жемчуг, бір хрустальдан өткіземіз. Мінекей осылай тізбектеп алғаннан кейін жіптің ұшына қарай алып келеміз де жақсылап жібімізді түйіндейміз. Яғни бізде жібіміз босап кетпеу керек. Бұл өте маңызды қыздар. Осы жеріңіз бос болса, онда формасы дұрыс шықпай қалады. Мінекей бірнеше қайталап түйіндедік жібімізді. Енді мынау артық жібін кесіп алып тастаймыз, бізге кедергі келтірмес үшін. Енді инемізге 3 бисер, 1 хрусталь, 3 бисер өткізіп аламыз. Хрустальдың размері 6 мм. Енді мына жерде жібіміз тұрады және де инені хрустальдан өткіземіз. Бисер хрустальдарымыз жемчугтың бойында қалуы керек. Осылай 6-ауында бірдей өткізіп шығасыздар. Енді екінші қайтара тағы да өткізіп шығамыз. Мінекей өткізіп болдық. Енді осы жерден жібімізді түйіндейміз.
Енді мына жерде бисер мен хрустальдың арасынан инені өткізіп аламыз да, әрбір мына жердегі хрустальдардың арасына бір бисер, хрусталь, бір бисер өткізіп шығамыз. Бұл жолы бисеріміз круглый, кішкентай бисер. Мінекей өткізіп шықтық. Енді жақсылап жібімізді тартып, осы жерден түйіндейміз. Түйіндегеннен кейін жібімізді үзіп тастамаймыз, қыздар. Мына жерде хрусталь бисерлерден өткізіп, қайтадан екінші бөлігіне барамыз. Мына жерді жақсылап түйіндеп алайық қазір. Енді артық жіптеріміз көрініп қалмас үшін инемізді бисердің араларынан өткіземіз осылай. Мына жерде хрустальдың да арасынан өткізіңіздер. Енді мына жердегі әрбір хрустальдың арасына бір хрустальдан қойып шығамыз. 4 миллиметрлік хрусталь бізде. Мінекей хрусталімізді өткізіп болдық. Енді жақсылап тұрып тартамыз. Енді осы жерден тағы да жібімізді түйіндейміз.
Енді мына жерде мұқият болыңыздар. Үлкен хрустальдың бойына 3 бисер қойып шығамыз. Ол үшін инені кіші хрустальдан өткіземіз. Мінекей өткізіп алдық бисерлерімізді. Енді бірінші, екінші бисерден инені өткіземіз да, ортадағы бисерлердің арасына бір бисерден тағы да өткізіп шығамыз. Енді жақсылап тартамыз. Жібімізді түйіндейміз. Тесігін осы күйінде қалдырсаңыздар да болады, немесе қазір мен сіздерге сары бисермен көрсетемін көрініп тұру үшін. Бірақ мүмкіндік болып жатса, мысалға мен ақ бисер пайдаландым ба, ақ бисермен аяқтаған жақсы. Сіздерге көрінбей қалады, сол себепті сары бисермен көрсетіп тұрмын. Соңғы айналдырған бисерлеріміздің арасына бір бисерден өткізіп шығамыз. Мінекей, тесігі сәл кішірейді. Енді сары бисерден тағы да араларына бір бисер қойсақ, тағы да тесігі кішірейеді. Ол енді өз қалауларыңыз бойынша. Мен осы күйінде қалдырдым негізінде. Ары қарай сіздерге қалай болатынын көрсетейін. Оны да көргендеріңіз жөн.
мінекей осындай болып шығады. Енді бұны жақсылап түйеміз жібімізді. Иінемізді мына жердегі бисерлерді өткіземіз. Осы күйінде жіпті үзе салмаңыздар. Жіп көрінбес үшін бисерлерден өткізіп барып қисаңыздар жіпті. Сол уақытта түйіндеген жерлеріңіз көрінбей тұрады. Сапалы болып шығады. Осындай бізге 4 штук керек болады. Қалған видеоның жалғасын келесі видеода көрсететін боламын.